Еліміздің батыс өңірінде жол апатынан қаза тапқандар саны күн санап артып барады. Аймақ әкімдігі көлік апатының жиілеп кетуіне байланысты құзырлы орган өкілдеріне шұғыл шаралар қабылдауды тапсырған. Бұл ретте тапсырманың келуін күтпей күн сайын басын қатерге тігіп ажалға араша тұрушы құтқарушылар бар. Алексей Швейкин солардың бірі. Батыл мамандық иесінің бір күндік жұмысымен танысып келген тілшіміздің бейнематериалы. Бұл оқиға аймақ медицинасы үшін тарихта қалды. Дәргерлер биіктен темір шарбаққа құлаған ер адамға күрделі операция жасап өміріне араша тұрды. Құтқарушылар шұғыл әрекет етпегенде науқастың тірі қалуы екіталай еді. Ер адам үш қабатты үй шатырын жөндеп жатқан, кенет өзін байлаған арқан үзіліп кетіп шарбақ үстіне құлайды. Үш күртемірлер денесінің бірнеше жерінен тесіп өткен. Алексей екеуіміз сол жерге шұғыл бардық, жылдам қимылдап науқасқа көмек көрсеттік. Қызметте жұбы жазылмай жүретін құтқарушылар өмірде бір-біріне сенетін достар. Бұл жігіттер бірлесе осы күнге дейін жүздеген адамның өмірін құтқарып қалыпты. Қауіптен құтқарылған адамдардың нақты санын айту қиын. Бір білетінім олардың қатары аз емес. Қызметіміз жауапты әрі өмірге қатерлі. Десек те біз шақырту түскен жерге шұғыл аттануға дайынбыз. 15 жыл бірге жасап келдік қой, енді неше түрлі төтенше жағдайларға шықтық. Ақтөбе трассасында қардың көп түсуінен себебінен заторлар болды. Көп машиналар сол жерде тұрып қалып шыға алмай жатқан себептен бізді сол жедел көтеріп жаңа автомашина КамАЗбен жіберді. Тек қана бір случай емес, көлік апаттарында да жұмыс жасап жүрдік. 102 байланыс номері арқылы құтқарушыларға тәулік бойы шақыртулар келіп түседі. Көп жағдайда олар жұмысын өзіне төнген қатерге қарамай атқарады. Айтуларынша ойланып тұруға уақыт жоқ, өйткені әр минуттың құны тым қымбат. Ақпан айында түн ортасында шақырту алдық. Жер үйге жеткен бойда ауладағы дәретханаға түсіп кеткен сәбиді көрдік. Тез қимылдап жаңа туған баланы құтқарып қалдық. Кейін сұрау салып оның жағдайының жақсы екенін естіп қуандық. Бүгінде ол шақалақ отау иесінің жасы 13-ке толған, ал оның өмірін сақтап қалған құтқарушылар жас буынға үлгі. Талғат Исламұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, қорытынды жаңалықтар Оралдан.